Ақтөбеде Өзбекстан азаматтары тірідей жанып кеткен автобус жүргізушілеріне қатысты тергеу мерзімі тағы бір айға созылды. Құқық қорғаушылар осымен үшінші рет ұзартылып отырған қылмыстық істі тергеу амалдарының әлде жалғасып жатқандығымен түсіндіреді. Алайда қамауда отырған үш жүргізушінің біреуі Мақсат Пернебековтің туыстары тергеуге аман қалған екі өзбек азаматының не үшін тартылмай отырғанына түсінбедік дейді. Айтуларынша автобустағы өрт сол азаматтардың жанжалдасуынан кейін шыққан. Яғни таң алдында сөзге келіспеген екеудің біреуі көлік ішінде жанып тұрған жылытқышты теуіп, ол бензин құйылған ыдысқа тиген. Сонымен қатар Пернебековтің туыстары қазір автобустың техникалық жағдайына құжат дайындап бергендерде тергеуге тартылып жатқанын жеткізді. Ал бұған дейінгі тергеу барысында жүргізушілер өз кінәлерін мойындаған жоқ.